Баршаңызға сәлем, сіздермен Фариза асханасы. Бүгін сіздермен қатпарлы қамырдан самсалар жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады және қатпарлы қамырлары асқазанға батпайтын, өте жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Ең алдымен менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, осы видеоның астында подписаться деген кнопканы басып, міндетті түрде каналға жазылып алыңыз. Ең алдымен қамырын жасап аламыз. Електен өткізілген ұнымызға салқын тұзды су құямыз және де кішкене май қосып, орташа жұмсақтықта қамыр илейміз. Май қосқан себебіміз біздің самсаларымыздың қатпарлы қамырлары өте жұмсақ болып шығады, асқазанға батпайды. Сондықтан да кішкене май қосып жіберіңіздер. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай біздің қамырымыз осындай жұмсақтықта болу керек. Сонан соң оны мешокпен жауып, кішкене жарты сағаттай демалдырып қоямыз. Сол уақыт аралығында қамырды 2-3 рет қайтарып, иегін қандырып, осылай екіге бөліп аламыз. Кейін қамырымыздың бір бөлігін алып, жақсылап осы видеода көрсетілгендей етіп, жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай қамырымызды өте жұп-жұқа етіп жайып алдық. Енді кішкене ұн сеуіп, бұл қамырымызды жинап, екінші қамырымызды жайып аламын дегенше қоя тұрамыз. Сонан соң қамырымыздың екінші бөлігін де дәл сол бірінші қамырды жайғанда етіп, жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Қамырымыздың екінші бөлігін де жұп-жұқа етіп жайып алдық. Енді үстіне ерітілген сармайды құйып, жақсылап бір тегіс етіп жағып шығамыз. Менде сармай арнайы қатпарлы қамырға арналған сармай, құрамында ешқандай су жоқ және тез қататын сармай. Сондықтан да дәл осындай сармай қолдануға кеңес беремін. Немесе үйіңіздегі бар сармайды отта ерітіп, құрамындағы суы шыққанша қайнатып пайдалансаңыздар да болады. Қамырға майымызды бір тегіс етіп жайып алдық. Енді бағана алып қойған қамырымызды үстіне беттестіріп, толықтай жауып шығамыз. Сонан соң екінші қамырдың үстіне де дәл солай бірінші қамырға жаққандай май жағып шығамыз. Екінші қамырымызға да толықтай майымызды жағып алдық. Енді дәл видеода көрсетілгендей етіп, екі қамырды біріктіріп орап шығамыз. Тығыз ғып ораймыз, ортасында ауа қалып кетпесін. Дайын болған қамырымызды дәл видеодағыдай етіп орап, мешокқа салып 10-15 минутқа демалдырып қоямыз. Енді осы аралықта салмасын дайындап аламыз. Салмасына картошка, пияз, сиырдың еті, кішкене ішмай, кішкене құйрық майды дәл видеода көрсетілгендей етіп, ұсақ етіп турап алдым. Сонан соң дәміне қарай тұз, бұрышын қосып, жақсылап араластырып аламыз. Мінекей, жақсылап араластырып алдық. Осымен біздің салмамыз дайын. Енді жаңағы демалып тұрған қамырымызды видеода көрсетілгендей етіп бөліктерге бөліп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай қамырымыздың қатпары көп, өте жақсы болып шықты. Екі қамырды беттестіріп жайғандықтан осындай қатпары көп, өте әдемі самсалар шығады.
Бөліктерге бөліп алған қамырларымызды алдымен осылай басып, домалақ пішінге келтіріп аламыз. Сонан соң қамырымызды оқтаудың көмегімен дәл видеода көрсетілгендей етіп жайып аламыз. Орташа қалыңдықта жаямыз, өте жұқа етіп жібермейміз. Жайып алған қамырымыздың ортасына салмамызды салып, дәл видеода көрсетілгендей етіп, үшбұрышты етіп түйіп аламыз. Түйу әрине өз қалауларыңыз бойынша, мен дәл осындай үшбұрышты етіп түйіп алдым. Бөліктерге бөліп алған қамырымыздың барлығын осылайша түйіп шығамыз. Сонан соң табамызды майлап, табамызға жайғастырып аламыз. Кейін бір жұмыртқаны жақсылап араластырып, бетіне жақсылап барлық жеріне тигізіп жағып шығамыз. Жұмыртқамызды бір тегіс етіп жағып болған соң, өз қалауларыңыз бойынша күнжіт сеуіп шықсаңыздар болады. 200 градус қызып тұрған пеште 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей біздің самсаларымыз пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай сап-сары өте әдем болып пісіп шықты. Даусын естіп тұрғандарыңыздай өте қытырлақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге 100% ұнайтынына сенімдімін. Сіздермен болған Фариза. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.